Сәлеметсіздер ме, құрметті көмек бот сервисінің тұтынушылары. Есім Нұралы болды. Осы көмек бот сервисінің негізін қалаушымын. Бүгінгі сіздерге видеода көмек бот сервисі жайлы толық нұсқаулық, ботты қалай қолданамыз, қандай функциялары бар, сол бойынша толық обзорный видео инструкция. Жалпы көмек бот сервисі қысқаша айтқанда Арез график эксперттеріне арналған телеграмдағы мини приложение. Бот арқылы сіздер өздеріңізге керек шаблондарды 15 минуттың орнына небәрі 30 секундта жасай аласыздар. Және де қазіргі уақытта бізде боттың ішінде күнделікті жоспарлау, жүргізу мүмкіндігі бар, клиенттердің есебін жүргізуге арналған бөлім бар, жеке оқу платформасы және де басқа да мүмкіндіктер бар. Соның барлығын қазір сіздермен қарастыратын боламыз. Мінекей біз сілтеме арқылы телеграмның ішінде ботқа кірдік. Енді старт батырмасын басамыз. Именно бізде екі кнопка бар. Открыть приложение деген кнопка бар мына жерде. Старт батырмасын басқаннан кейін либо осы жерде көкпен жанып тұратын старт батырмасы бар. Біз әрқашанда приложениені осы кнопка арқылы запускать ететін боламыз. Бізде текст встречать деп мына жерде. Бұл жерде боттың функционалы описаны. Мысалы шаблондарды 30 секундта жасау мүмкіндігі, көмек скиллс оқыту платформасы, күнделікті жоспарлау мүмкіндігі, клиенттердің есебін жүргізу мүмкіндігі. Соның барлығымен біз қазір подробно танысатын боламыз. Жаңа тұтынушыларға бізде бір тегін құжат сынап көру мүмкіндігі бар. Соны қазір қолданатын боламыз. Тегін байқап көреміз. Мінекей бізде шаблондар бөлімі. Осы жерде біз өзімізге керек шаблонды жасай аламыз. Қазіргі уақытта құжаттар бойынша бізде микрофинансовый организация, банк, коллекторский организацияларға графикке өтініш, қандай организациялар бар, барлығымен қазір танысатын боламыз. Және де возражение, сот арестовер бойынша шешім немесе бұйрықтың күшін жою өтініштері бізде қарастырылған. Мен мысалы тегін сынап көру ретінде аресттерге кірейін, нотариальная палата и возражение жазып көрейік. Бұл жерге біз исполнительный надписімізді жүктейміз. Мысалы исполнительный надпис жүктедім, жалғастыру батырмасын басамыз, клиенттің номер телефонасын жазамыз, өзіміздің почта либо клиенттің почтасын жазамыз и құжатты жасау. Мінекей бізде тегін жасау мүмкіндігі бар дейді. Тегін алу батырмасын басамыз. Регистрация жасау керек. Өзіміздің аты жөнімізді жазамыз, номер телефона и на жерде жария оферта и политика конфиденциальности дегенді келісеміз. Жұмысты бастау батырмасын басамыз. Мінекей біздің құжатымыз дайын. Құжатты алу үшін бізге экранның мына бөлігін басу керек и бізде құжат чаттың ішінде болады. Мінекей құжатымыз дайын. Құжатпен қоса бізде именно телефон арқылы қол қою бойынша инструкция бар. Сол видеомен танысақ болады. Бізді YouTube-қа жібереді бұл ссылка. И мына возражениені ашамыз. Ішінде просмотр документа деген батырманы басып, спокойно қол қойып алсақ болады. Немесе экран любой бөлігін басып, астыға листетсек, тоже инструкция бар и құжатты тігінен жүктеп алу мүмкіндігі бар. Скачать батырмасын басып алып, өзіміздің устройствомызға скачать етіп алсақ болады. Және де әр құжаттар бізде менің құжаттарым деген бөлімде сақталатын болады. Сіздер жасаған любой құжат осы жерде 2 апта бойы сақталатын болады. Әр клиенттеріңіздің құжаттарын осы жерден алып шығарсаңыздар болады. Мінекей біз өзіміздің бесплатный попыткамызды қолданып көрдік. Енді дальше қандай шаблондар бар, солармен танысайық. Мысалы, микрофинансовый организацияларға графикке өтініш. Осы жерде бізде организациялар шығады. И өзімізге керегін таңдасақ болады. Мысалы, Vivus деген таңдайық. Жалғастыру батырмасын басамыз. И бізде мына жерде 2 мүмкіндік бар. Өзіміз қолмен толтырсақ болады. Құжатты, данныйларды өзіміз жазып, либо ГКБ-ның короткий выпискасын жүктей салсақ болады. НКБ-дан аламыз. Қысқаша кредиттік тарихтың үзіндісін саламыз и автомат түрде толтырып алсақ болады. Мен қолмен толтыру батырмасын басам. Мына жерде біз шаблонның қандай тілде толтырылатынын таңдасақ болады. Мысалы, қазақ тілін таңдаймыз. Клиентіміздің аты жөнін жазамыз, клиентіміздің емін жазамыз, номер телефонасын жазамыз и электронный почта жазамыз. Номер договору жасап болады, микрофинансовый организациямен оны ГКБ-дан аламыз, либо бұл батырманы толтырмай қойсақ та болады. И уважительная причина, осы жерге жалпы жаңа төлем кестесіне қандай себеппен өтініш жазып жатырық, соны таңдасақ болады. Мына жерде бізде стандартный уважительный причиналар бар, солардың біреуін таңдасақ болады. Мысалы, ауру, сырқаттану, осыны таңдаймыз и өзімізге керек график мерзімін таңдаймыз. Мысалы, қанша айға өтініш бергіміз келеді, біз мысалы 8 ай таңдайық. И құжатты жасау батырмасын басамыз. Мінекей біздің құжатымыз дайын. Жалпы бізде боттың ішінде төлемнің 2 түрі бар. Ол құжатқа, әр құжатқа жеке төлеу, ол 890 теңге тұрады, немесе айлық подписка алып алу. Айлық подписка әлдеқайда тиімдірек, сол себептен айлық подписканың тарифтарымен танысайық. Подписка түрлері бойынша бізде 1 айлық подписка бар ботқа,
үш айлық подписка бар және де навсегда подписка бар. Каждый подписка түріне байланысты өзінің функционалы бар ішінде. Сонымен қазір сіздер таныстырамын. Мысалы, бір айлық подпискада бізде тек қана шаблондар жасау мүмкіндігі кіреді. Өзіңізге керек шаблондарды жасай берсеңіздер болады. Ішіне общий 25 құжат кіреді. Сіз бір айдың ішінде осы шаблон жасау бөлімінде өзіңізге керек құжаттар жасай бере аласыз. Одан бөлек Telegram закрытый группа, ол жерде бізде осы ботқа платный подпискасы бар. Тұтынушылар ғана отырады. Сол жерде өзіңізге керек сұрақтарға жауап ала аласыздар. Бір-бірлеріңізге пайдалы болу мақсатында ашылған болатын. Сол группаға тоже қол жеткізетін боласыздар. Және де қолдау қызметі ол техподдержка, осы бот жайлы Ares график саласы бойынша какой-то сұрақтарыңыз болса қоя бересіздер. Сұрақтарыңызға әрқашанда жауап аласыздар. Подписканың екінші форматы ол бізде үш айлық подписка. Үш айлық подпискаға дәл жаңағындай шаблондар жасау мүмкіндігі кіреді. Жабық Telegram группа, қолдау қызметі, жасанды интеллект көмекші, ол бізде осы боттың ішінде жақында шығатын функционал. Ол арқылы өзіңізге керек сұрақтарға жауап ала аласыздар осы приложенияның ішінде. CRM клиенттерді есепке алу мүмкіндігі. Онымен қазір сіздерді таныстыратын боламын. Және де күнделікті жоспарлау мүмкіндігі. Өзіңіздің күнделікті пландарыңызды, жасау керек жұмыстарыңызды сол бөлімге жазып түртіп отыра аласыздар. Мен осы жерде осы үш айлық форматты таңдайтын боламын. Таңдау батырмасын басам. Промокодқа сіздерге специальный промокод айтайын, осы экранда шығады. Осы арнайы промокод арқылы сіздер әр подпискаға скидка аласыздар. Мен мысалы осы промокодты қолдану арқылы подпискаға 1500 теңгеге скидка аламын. Енді төлеу батырмасын басамын. Мына жерде өзіміздің номер телефона жазамыз, Каспи. Именеки біздің Каспиімізға счет келеді, оны төлейміз. Төлегеннен кейін мен төледім растау батырмасын басамыз, и бізде оплатамыз автоматически подтверждаться етілетін болады. Мен қазір Каспиға кіріп счетты төлеп жіберейін. Мінекей төлемді жасадық, подпискамыз рәсімделді, и бізде жабық қауымдастыққа кіру мүмкіндігі бар. Мен бұл жерде жұмысқа кіру мүмкіндігін басамын. Құжатты алдым. Мінекей құжат бізде. И подписканы оформить етіп алдым. Енді дальше сіздерді функционалмен таныстыра бере аламын. Так, мен сіздерді аяғына дейін шаблондар бөлімімен таныстыра кетейін. Біз бағана видеоның басында нотариустың атқарушылық жазбасына қарсылық жазған болатынбыз. Бізде бұл жерде еще сот шешіміне, сот бұйрығына қарсылық жазу мүмкіндігі бар. Сот бұйрығын, исполнительный лист, приказ, решение құжаттарын жүктеп, заявление об отмене решения суда с восстановлением срока өтініштерін жазып ала аламыз. Қазақ тілінде, орыс тілінде разница жоқ. Вот барлығымен жұмыс жасайды. Одан бөлек микрофинансовый организацияларға графики өтініш, банктерге графики өтініш жазуға болады, төлемді кейінге қалдыруға өтініш жазуға болады. Барлық бізде банктардың тізімі бар. Бұл жерде коллекторский организацияларға графики өтініш жазу мүмкіндігі бар. Өзімізге керек организация болмаған кезде біз ол организацияны өзіміз добавить етсек болады. Мысалы, мына жерде біз ТО-ның қандай микрофинансовый организация, қандай коллекторский организация атын жазамыз, мекен-жайын жазамыз, почтасын жазамыз, и организацияны добавить етіп, болмаған боттың ішінде жоқ организацияға да өтініш жасай аламыз. Бұл функция МФО-лар бойынша тоже бар. Микрофинансовый организациялар тоже добавлять ете берсек болады, списокта болмаса. Одан бөлек именно осы үш айлық подпискаға кіретін тағы бір функционал бар. Ол массовый формирование деп аталады. Орыс тілінде, қазақ тілінде жаппай қалыптастыру. Осы бөлім арқылы біз 2-3 клиенттің құжаттарын бір мезетте жазсақ болады. Мысалы, на примере көрсетейін. Мен өзімді как клиент добавить етейін, например. Бұл уақытты одан да бетер үнемдеу мүмкіндігі. Почтаның клиенттің данныйларын жазамыз, мінекей. Уважительная причина қосақ болады. Осы уважительная причина клиенттің каждый документіне қосатын болады. Мен оны таңдамаймын, индивидуально жазуға тоже болады. Тағы бір клиенттің данныйын жазайық. Так, тағы бір клиенттің данныйын жазайық. Атын барлығын ойдан шығарамыз. Номер телефона, почта. Біз 3 клиенттің данныйын қостық. Енді жалғастыру батырмасын басамыз. Осы жерде бізге қандай құжаттар керек, соны таңдаймыз. Мысалы, возражение жазайық, микрофинансовый организацияға графики өтініш и банктар. Шаблон түрін біз бір-ақ тіл таңдай аламыз. Мысалы, орыс тілін таңдайық. Нотариусқа возражение, мысалы, исполнительный надпись загружать етеміз. Номер телефона жазамыз, почта жазамыз. И тағы да дәл осындай возражение
жаза аламыз. Құжатты қайтадан қосамыз. Тағы да данный жазамыз. И осылай уже 2 возражение жазып алдық. Дальше микрофинансовый организацияларды таңдаймыз. Қандай организация керек? Мысалы кредит плюс, кредит бар и кредит 365 таңдайық. И осы жерде уже осы организациялардан қай клиенттерге график керек, соларға галочка қоямыз. Қайсына керек емес, соларды алып тастаймыз. Мысалы мына клиентке керек емес бізге, мына 2 клиентке біреуіне ғана керек, мына жерде мынау клиентке керек емес. И осылай осы жерде тек қанша айға керек соны жазамыз. И номер договора жазсақ болады, либо жазбасақ болады. Мына жерде также қанша айға керек жазамыз. Номер договора также жазбай қойсақ болады. И банк бойынша, например, Freedom бізге осы клиентке графикке өтініш жазу керек. Именно, например, осы клиентке бізге графикке өтініш жазу керек. Төлем суммасын жазу керек. Мына жерде мысалы 50 мың деп жазайық. И қалыптастыру батырмасын басамыз. Бізде общий 5 документ шықты. Мына жерде 2 возражение и 3 графикке өтініш. Бір банкқа и 2 микрофинансовый организация. Қалыптастыру батырмасын басамыз. И мінекей біздің құжатымыз қазір дайын болатын болады. Каждыймен біз менің құжаттарым батырмасында таныссақ болады, немесе приложениені осылай свернуть етіп чаттың ішінде скачать етіп алсақ болады. Мінекей біз шаблондар бөлімінің қазіргі уақыттағы функционалымен таныстық. Ол алдағы уақытта жаңартылатын болады. Жақында нотариус без лицензии, банкротство, рейтинг шаблондары, штраф шаблондары барлығын қосатын боламыз. И сіздер автоматты түрде осы шаблондарды уақыттарыңызды үнемдеп қалыптастыра алатын боласыздар. Ал енді біз тапсырмалар бөліміне өтейік. Осы бөлімге қысқаша обзор. Тапсырмалар бөлімінде сіздер өздеріңіздің күнделікті задача, пландарыңызды жаза аласыздар. Мен мысалы плюс батырмасын басып тренировка деп жазайын. Маған тренировка жасау керек. Осы бөлімде бізде определенный задачаға подзадача жазу мүмкіндігі бар. Например, біздің общий тренировка деген задачамыз қандай подзадачалардан тұрады, соны жасақ болады. Одан бөлек бізде дата таңдау мүмкіндігі бар. Например, бізге бұл тренировканы осы күні 14 шілде күні жасау керек. Осы датаны таңдаймыз. Еске салу мүмкіндігі бар. Өзіміз таңдаған уақытта бізге телеграмнан уведомление келеді боттан, и бізге осы задачаны есімізге салатын болады. Қайталау мүмкіндігі бар. Определенный периодтармен қайталасаңыздар болады. Например, ай сайын, апта сайын, либо өз кезеңдеріңізді таңдасаңыздар болады. Мен, например, апта сайын определенный күндер таңдаймын. Мысалы, сәрсенбі, бейсенбі и сенбі. Аптасына 3 рет. И осы задача менде аптасына 3 рет қайталанатын болады. И галочка қою арқылы задачаларды завершать ете аламыз. Мына жерде бізде тағы пункт бар. Жақында келетін задачалар, либо біз орындап тастаған задачалар осы жерде сақталатын болады. Осындай кішігірім, бірақ өте полезный бізде бөлім. Мінекей біз CRM бөліміне жеттік. Бұл бөлімде сіздер өздеріңіздің клиенттеріңіздің есебін жүргізе аласыздар, және де қай клиенттеріңіздің жұмысы қандай этапта соны бақылап отыра аласыздар. Мысалы, как пример, карточка клиента жасайық. Клиентіміздің атын жазамыз, номер телефонасын жазамыз. И сипаттама клиенттің ситуациясы қандай, соны осы жерге жасақ болады, заметка ретінде қысқаша. И қызмет түрін таңдаймыз. Біз клиентке қандай қызмет түрін көрсетіп жатырық. Мысалы, микрофинансовый организациядан график жасап беріп жатырық. Клиенттен түсетін пайданы жасақ болады, например, 8 мың теңге дейік. И біздің өзіміздің расходымыз, например, 500 теңге. Расходын, доходын жаза аламыз. И дедлайн қойыламыз. Дедлайн деген осы определенный уақытқа дейін біз бұл клиенттің жұмысын бітіру керекпіз. Мысалы, 22 июль деп таңдайық. И клиентті қосу батырмасын басамыз. Именно біздің клиентіміз жаңа клиент батырмасында шығады. И осы батырмадан біз клиенттің карточкасын дальше перемещать ете аламыз. Например, жаңа клиент болғаннан кейін құжат дайындау бөлімі бар бізде. Жалпы бұл жерде 9 этап бар. Құжатты дайындау, құжатты жіберу, жауап күту, бекіту и аяқтау бөлімі бар. Немесе отказ алған жағдайда со стороны микрофинансовой организации отказ, немесе отказбен жұмыс, либо клиенттің өзінің услугадан отказаться ету бөлімі бар. Осы бөлімдер бойынша жүргіземіз. Осы бөлімге клиентті қосқаннан кейін поэтапно жұмысы қалай жүріп жатыр, соны для себя өзіміз түртіп белгілеп отырсақ болады. Қандай клиенттеріміз бар, соның барлығы осы жерде енгізілетін болады. Карточканың өзінің ішіне кірсек болады. Мына батырма арқылы кіреміз, клиентке осы жерден прямой WhatsApp-на жасақ болады. Потом мына жерде бізде шығын, пайдасы, кірісі қандай, шығысы қандай, соның барлығы жазылып тұрады. И кезеңдер бойынша осы жерден де таңдай аламыз. Например, құжатты дайындау бөлімінен біз
құжатты жолдағаннан кейін құжатты жіберу батырмасына басамыз. Сосын жауап күту бөлімінде, например, клиентті қойып қойсақ болады. Енді жауабын күтіп жатыр. Енді біз осы клиенттің жұмысы осы этапта тұрғанын көре аламыз. И дальше осы жаққа клиенттерді добавлять ете аламыз. Например, клиентіміздің жұмысы удачно бітсе, оны финиш аяқтау батырмасына жібереміз. И осы жерде біздің клиентіміздің жұмысы бітеді. Мына жерде бізді құттықтап жатыр. Қанша ақша тапқанымыз осы жерде жазылып тұр. Тамаша батырмасын басамыз. И осы жерде 3 күннен кейін мына жерде карточка жоғалып кетеді. И ол мына архив бөліміне кететін болады. Мінекей бізде архив бөлімі. Осы жерде бізде қандай активный клиенттер бар, жұмысы аяқталмаған клиенттер осы жерде шығатын болады, ал жұмысы аяқталған клиенттер осы жақта шығатын болады. И біз мына жерде айлар бойынша өзіміздің показателімізді, аналитикамызды көріп отыра аламыз. И бұдан бөлек аналитика бөлімі бар. Бұл жерде уже бізде қандай клиенттер болды бізде осы айда, олардан біздің пайдамыз қандай шығындары болды, және де таза пайда, соның барлығы осы жерде есептелетін болады. Егер де сіздер көп клиенттермен жұмыс жасайтын болсаңыздар, әр клиенттің жұмысы қандай этапта тұрғанын көріп отыру үшін өте полезный функция. Енді дальше Comex Skills платформасына өтейік. Comex Skills платформасына кішігірім обзор. Бұл өзіміздің жеке оқыту платформамыз. Осы жерге өзіміздің ComecBot командасы жасаған курстарды саламыз. Қазіргі уақытта бұл жерде бізде 2 курс түрі бар. Ол сот сабақтары және де жасанды интеллект бойынша сабақтар. Каждыйына кіріп таныссаңыздар болады. Алдағы уақытта көптеген осы онлайн саладағы жұмыстар, сабақтарды, курстарды қосатын боламыз. Оның барлығымен осы бөлімде таныссаңыздар болады. Қосымшаның ішіндегі соңғы бөлім ол профиль бөлімі. Бұл жерде біз тіл өзгерте аламыз, подписканың срокі көрсетілген, бұл жерде қай уақытқа дейін істейтіні. Техподдержка бөлімі бар. Осы жерден біз сұрақтарымыз бойынша прямой техподдержкаға жасақ болады, және де техподдержка мынау бөлімде бар. WhatsApp-қа жасақ болады. Управление подпиской. Бұл жерде біз подписка алғаннан кейін номер указать ете аламыз. Сол номерге подпискамыз бітуге 1 күн қалған кезде счет на оплату келеді. Соны төлей салсақ, автоматически подпискамыз созылатын болады. Партнерская программа бөлімінде бізде өзіміздің әр тұтынушының жеке промокоды болады. Ол промокод арқылы өзіміз скидка алсақ болады, немесе досымызға берсек, біздің досымыз скидка алады. Подписканың түрлеріне мына жерде қандай подпискаға қанша теңге скидка болатын жазылған. И сіздің досыңыз сол подписканы қолданса, сіз қанша ақша бізден бонус ретінде алатыныңыз жазылған. Мысалы, 1 айлық подписка сіздің досыңыз алатын болса, ол кісі 500 теңгеге скидка алады екен, ал сіз 2000 теңге бізден вознаграждение аласыз. И наверде сіздің өзіңіздің жеке балансыңыз болады. Сіз оны шын ақшаға шығара аласыз. Например, сізде балансыңызда 1000 теңге болса, вывести батырмасын баса аласыз, отправить запрос, и біздің админ сообщество қабылдайды оны, и сіздің өзіңіз указать еткен Каспи номеріңізге ақшаны жіберетін болады. Тағы да партнерлық программаның бізде түрі ол контент түсіру мүмкіндігі. ComecBot жайлы Instagram немесе Threads қосымшаларында пост жасасаңыз, мына жерде пример көрсетілген, осындай форматта пост жасасаңыз 300 теңге вознаграждение алатын боласыз. Ал если сіз видео рилс жасасаңыз 2000 теңге вознаграждение алатын боласыз. Видео немесе пост жасағаннан кейін оның ссылкасын копировать етесіз, және де отправить запрос батырмасын баса саласыз, и мақұлдағаннан кейін сіздің осы боттың ішіндегі балансыңызға ақша түседі, и сіз оны потом шығарып ала аласыз. Мінекей осындай қысқаша емес видео обзор. Басында жалпы ComecBot сервисі тек қана чат-бот форматында қарастырылған болатын. Қазіргі уақытта осындай телеграмдағы мини қосымша форматына ауыстық. Барлығы сіздерге пайдалы болу мақсатында. Жұмысымыз жалпы осы жылдың февралында бастаған болатынбыз. Қазіргі уақытқа дейін осы ComecBotты 10 мыңға жуық Ares график саласындағы эксперттер қолданып көріпті. Егер де сізде осы Ares график саласындағы эксперт болсаңыз, бізбен бірге болыңыз. Бізде алдағы уақытта көптеген шаблондар түрі қосылады. Әлі де көптеген жаңартулар болады. Біз әрқашан дамуға тырысамыз, барлығы сіздерге пайдалы болу мақсатында. ComecBot сервисін қолданып, уақыттарыңызды үнемдеп, тиімділіктеріңізді арттырыңыздар. Назарларыңызға рахмет. Сау болыңыздар.